Бисмилляхиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Ассаламу алейкум аға. Иә, армысыздар, тыңдарман көрермен қауымдар. Аға, енді жаңа деген аққуымыз келген Қостанай облысынан келіп тұр, сөйлеп кетті. Өйткені бірақ айтты, бетім жауып қой деп. Көрерменді біле отырсын. Өйткені әлі ұялам дейді адамдар көрген. Сондықтан бетін жауып қоюға тұра келеді. Келесі видеода көргендеріңіз беті жауып тұрса, оған енді түсінік көзімен қараңыз деп айтайын. Иә, шынында өткені мынау ата жолы деген мына секта, ата жолы деген бір жатқан бір мына қалыпты тонау деген сияқты бір осындай ұғым қалыптасты да. Мына қасып келіп көріп келдік деген ол шайтанның несі, алдаға серік қосу деп. Біз әбден осы халыққа былай кері танымал болып қазір сол піскен уақыт ғой енді. Бірақ енді айналып келген кезде қазір осы мына шынменен қазақтың осы мына ата дәстүрінің, қазақтың мына ерекшелігін, қазақтың біздің тектілігіміздің белгілерін осы халыққа енді ашық түрде көрсететін хикметін уақыт жетті енді. Енді оған кейін осы ата жолындағы аққу сұңқарлар ғана емес, жалпы мына қазақтағы мен осы ата дәстүрімен мен қазақпын дегендер, ата дәстүрімен жүремін, осыны халыққа дәріптеймін дегенде қалай рухани жаңғырудың мынау кілтін іздегендер, алайда осы жарыққа шығатын уақыт болды да, осыны біз халыққа баяндауымыз керек. Аға, мына келесі сұрақ мына видеомен келіп қалған жаңағы, соны тыңдаса. Бәрі Түркістанға бар, бес атаға бар дейді, апаруын апарады, сонша ақшаны шығартып апарады ол. Ол ақша шығарғаннан жыламайсың ғой, оның кейірістен көп результаты болу керек қой. Мысалы біз медикке барсақ, кәдімгідей дәрі алып ішіп жазылып өз өзімізге келеміз ғой, сол сияқты болу керек қой, бұның да қорытындысы болу керек қой. Бес атаға барғанда, мысалы әулиенің басына барғанда бопты өзімізге жақсы жеңілденіп келеміз, бірақ арғы түпкі неміз жүрекке ештеңе салғанын түсініп тұрған жоқпыз. Аунатады кеп, ол қалай болады? Әшейін еліктеушілік па, түсінбеймін мен. Әулиенің басында барғанда мен ана Ермек деген қайтыс болып кетті ғой, марқұм, жерге барып соның апарғанын қыздар апарды ғой. Мен сол кезде деймін, шүргі бөлекші айланғаным бар сол жерде, ол неліктен болды, оны да айтпайды сол кезде ше. Деші әбден шатыстырды ше мені. Ол келеге мазақ қылғаны ма, бұл адамдардың несімен, сезімімен ойнаған? Бұл не деген сұмдық бұл? Шындарды көтерді ма? Түсінбеймін сонда. Сонда әулиелерді ойыншық қып жүр ма? Барғаннан кейін сізге мынандай айтты, мынаның тоқетерін айтпайды ғой, бірінің сөзін бірі жаттап алған. Міне аққуларыңыз не деген сұмдық? Аққу аққу дейді. Аққудан садақа кетсін ондай адамдар. Мысалы ше, жөндеп айтпады, міне мындай алла тағаланың құдіреті ғой. Міне күн күн демей құдайға шүкір бес уақыт намазымызды оқимыз. Әйел адам болғаннан кейде қонақ келеді, кейде бір жаққа барып қаласың. Сол кездерде қаза қып қоймасақ, құдайға шүкір оқып неғып жүрміз. Арақ ішетін жерге де барамыз, қайтып келіп құсылданамыз да тілімді кәлимаға келтіріп әудер барынша қазақша болса да сөйтіп жүрген адаммын қарағым. Сол мына ата жолына не қылсаңыз дейді. Сол менің бір қорқатыным, ана осындай жолда бар ма менің бойымда, жоқ па, соны білгім келеді ше. Мен точно соны әлі біле алмай келе жатырмын, не мен дейді нәрсе. Ана әулиенің басына барғанда деп келдім, бопты сіздің бойыңызда жын бар дейді, қаралық бар дейді. Ол не деген түспейтін қаралық, мен түсінбеймін. Мен не деген, анаған барсам қаралығың түсті, жақсы болдыңыз дейді. Енді әне жанарға барсам ол да айтады, қаралығыңыз бар, бойыңызда тіл көз бар. Енді кеше сол қаралығым шықты ма, тіл көзім шықты ма, ол кезде де жанар сол жағынан айтпады. Просто әруақтың жеткізгенін айтты. Енді ол әруақтың жеткізгенін енді действительно бұл жақсы жеткізді, мына сотқа арқылы жіберді. Сонда енді кейбіреулер құлаққа кіреді, енді кейбір жерлері болмаса толық жеткізбесе де бұрынғы нелерімді айтты. Маған бұрынғы емес, мысалы әруақтар алдыңғы нелерді айту керек қой. Мысалы алладан алып тұрған информациясы болса ше, бұрынғыны айтады, менің мінезімді айтады, не қылады оны, не қылады оның бәрін. Мысалы алдағы уақытта не болатынын айтпай ма? Мысалы алла тағала информацияны беріп тұрса әр уақыт, осылай істе, осындай бүйт, мынандай сүйт деген сөздер болмай ма бұндайда? Әр уақыттарды жеткізіп тұрған енді осымен, мен енді бұны толық
тыңдап, тың басын аяғына дейін бір талдап шықтым. Шында бұл кісінің айтып отқаны, қазіргі қоғамдағы жалпы үлкендердің мына ата жолындағы бар болып жатқан осы бір бейне көріністі, бейнені ашық көрсетті. Шында дейді, мына ақпарат дейді, мына жинал болады да, бір түнге қарай дейді құрбандық шалады дейді, түнге қарай құдай тамақ береді дейді, олардың балдары жоқ па, олардың ана байлары жоқ па дейді, солар қалай дейді де енді. Сосын енді жаттанды бірінен бірі әйтеуір болады да, сенің қаралығың бар, сен зираттасаң болды, сол зираттасаң соның бәрі шығу керек дейді ғой дейді, оны шығып жатқа түсіндірмейді дейді. Дұрыс, ол солай мінеді. Қазір көп жағдайда шындадым. Сосын енді ол кісі айтады, мен жын не деген бәрін түсінемін дейді. Бар, ол жын өзімізде екенін, енді соны қалай күресу керек, қалай шығу керек, ол да тағы белгісіз дейді. Сосын тағы айтып отқан, енді мен дейді, аналарға қарасам дейді, анау біреуі жаңағы намаз оқимын деп айтады, оның пұты ашық жүреді дейді. Бұл қалай дейді сонда? Осы сонан да ол намаз бола ма дейді. Енді өзінің қалай намаз оқитынын айтып отырмын. Сосын енді ол кісінің айтты, мен дейді енді балаларым бар дейді, балаларым енді осы мен қасиетінің жолына түсінбесем, сен енді күйеуі қайтыс болған екен, сен енді сен бай іздеп жүрген деген сөйтіп айтады дейді. Бірақ енді берекет жоқ дейді. Аратқан біздің ана өзің әйтеуір мынау зейнетақымнан балдарға көмектесем, мына пәтерге төлеу, анау мынау дейді. Енді осыдан мен енді шынымен енді осы оны айтып отқанда, мен енді осы құдай дейді ғой сен сонда, осы аруақтар маған сонда өзіме айтпай ма дейді да, енді егер маған келіп аян бермей ма, сонымен мен жүрмеймін бе. Міне бұл үлкен кісінің қазіргі осы қоғамдағы үлкендердің өзін алланы тану жолын іздегендердің бәрі айналып келгенде жағдайын ана ашық көрсетіп отыр. Және ата жолындағы біздің мына бейберекетсіздіктерді осындай жағдай көбінде ғой, бәрінде бар, көбінде емес, бәрінде осындай жағдай кездеседі. Қазір шамалы азынау, енді бұдан қалай не болады? Сондықтан мен енді не істедім, қазір мына айтып жүргенім тоғыз ақ аққу бар деді, соның ғана үш төртеуі ғана қазір менімен былай байланыста тұр. Сол бір аққуға сіз онда аты жөніңізді бер дедім, толық аты жөнім туған күніңізді. Сол аққуға алдым да, енді мына қызылордаға бұны бастан бізді енді мына тақуалықты, тазалықты бізбен бірге ұстанып келе жатқан аққу еді да, соған сұрап мен сен аруақтардан тапсырма бердім. Шынымен мына кісі енді аты жөнін ғана, бұл толық аруақтардан қандай қателігі бар, не істеу керек, соны сен маған аруақтан сұрап бер дедім да. Сонымен сұрау сөйтсе, аруақтар мынандай тапсырма беріпті. Сен депті, кез келген жерге барасың осындай сауықтарға, шашыңды көрсетіп жүріп, сол шашыңменен бүкіл қаралықты үйіңе жинап алып келесің депті. Ол бір ма? Сосын кейін ана шалбарменен көшеге шығып кетпе депті, үйде жүрген де. Яғни мына қазіргі әйелдердің әдеті ғой, енді үйде жүреді, шалбары кие салады. Сосын мына аяғына мәсі депті. Мінекей, киіміңді дұрыста, мына сенің білегің депті, тылсымнан депті, күс күс болып тұрып деп тұр. Яғни сен ана алтын күміс, алтын тақпа деп, ана күмістен сен сақина білезік күмістен тақ депті. Сосын жеті күн дұзы суғымен ғұсыл ал, жеті күн кірді сабынмен ғұсыл ал, сосын мына жастығыңды, төсегіңді, мына жастығыңды ауыстыр, сонан кейін мына үйіңді тарап, мынандай жатар кезде мынандай сүрелерді оқып жат деп осындай нақты тапсырмалар беріпті ана кісіге. Сонан кейін енді сен екі жылдың ішінде сен сол бекет атаның басында осындай не жүретін сондай қасиетті ел танитын әйелге айналасың депті. Сонда бұл не, ана аянға жалғанасың деп отыр, әруақ үйіңе кіреді деп отыр. Бұның бәрі қайдан шығып отыр? Қазіргі біздің кеңестік дәуірден кезеңнен қалған, қазір осы көбісі намаз оқушымын, мен осындай бір керемет осы алланы танушымын дегендердің өзі айналып келгенде біздің ата дәстүріміздегі қарапайым мына салтымыз ұстай алмаймыз. Кемпірдің өзінің киімі болады, жастың өзінің киімі болады, етегі жоқ, қалай болса күміс білезік жоқ, жеңі жабық емес, өйтіп жүріп айтады, мен намаз оқимын, неге аянға жалғанбаймын деп. Мінекей қазіргі сол, мен ол кісіге айтқаным, жарайды, сіздің жасыңыз менен шамалақ кіші екен, солай болып тұр, сіз неге соншама өзіңізден кіші жастардан барып ақыл сұрап жүрсіз, өзіңізден неге іздемейсің деп. Міне адамның өзіңізде деген, қазір үлкен кісі, кемпірі болсын, мына үлкен жастығын біздің жасымызда еріктер болсын, намаз оқудың мына біз масхабтық түрін тастауымыз керек. Намаз оқысаң болды, сен жәннатқа кетесің деп, намаз оқысаң жаңағы мешітке бару үшін киініп, қалған уақытта болсын. Біздің қазақтың өзінің салтында бар, біз құдайдан оңашада қорыққанымыз. Осы бұрынғы салтымызды, кемпірлер өзінің киімін, еркектер өзінің шапанын, бөркін кисе, сонда алла тағала өзінің тазалық сақтайтын болса, алла тағала мына жастарға, ана аққуларға мет аянды да, кітапты да мына үлкендерге оқиды. Міне қазір біз әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ деген соған айналғанымыз. Мұның тағы да жаңа кісінің айтып отқаны, бұл рас, қазір болып жатқан
ақуларымыз бірін-бірін қайталаған жаттанды бата, рас. Өткен Құран үнінен жалғанбаған. Сонан кейін Құран үнінен жалғанбағаннан кейін, Құраннан үн келмегеннен кейін, бұрынғы ауылдың кезіндегі бата бол үні жоғалғаннан кейін, оны хикметті болмайды. Үн шындықпен бірге, хикмет бірге жүреді мінекей. Соны Абай атамыз айтқан, Алланың ғылымы кереметімен қоса жүреді деген. Адамдарда ол жоқ. Адамдардың ғылымында керемет болмайды. Алланың ғылымында кереметі қоса жүреді деген. Сондықтан енді қазір біз не, осы ғылым дегеннің өзіне, ғылым деген қазір оны біз үш тілмен емес, бұл Құдайдың үнінен пайда болады бұлым деген. Құдайдың үнін біз халыққа жеткізуіміз керек. Жаңадай осы міне аққуларымыз сияқты біз көп аққуларды шығаратын болса, аққу сұңқарларды дайындайтын болсақ, бізде кез келген ұрлықты ашуға болады. Кез келген бұзықтықты бізге тыюға болады. Және біз сонымен бірге мынау, қазір біз неге ел басына, ел билікке, ана отырған академик профессор, мына депутаттарымызға жеке-жеке аруақтың аманатын жеткізбейміз осындай. Енді сол мына Алла Тағаланың келіп атқан шындығын, батаның хақиқатын халыққа ұғындыру керек. Оның бірінші осы мына ел билеушілер, депутаттар, біздің мына профессор, ғалымдарымыз, бізге қазір осындай аққу сұңқарларымыз көбейетін болса, біз ашық жеткізуге болады да. Сендерге аруақ мынандай деп тұр. Аруақ ешкімге? Бұл қоғам әлі дайын емес. Қоғам жоқ, қоғам дайын болатын күтетін уақыт жоқ. Адамда дайын емес ол, адамдарда дайын. Өйткені қазір біз сол қазір мына рухани жаңғыру дегеннің өзі әр адамды рухани Құдаймен жалғау керек, ояту керек. Қазіргі біз терроризм деп қаншама білім не қылғанша, біз соларға мына аруақтың батасын жеткізетін болса, шындықты Құдайдың шындығын жеткізетін болса, ал сонан кейін орындамай. Елбасымызға егер де аруақтың шапраш атаның батасын неге жеткізбейміз? Сонда ал енді онан кейін орындамай көрсін. Өйткені біз мына Құдайдың алдында біз кішкене қанша президент бол, сен басқа бол, қандай бір сен дәрежең болсын, біз Құдайдың алдында несібеміз деген біз пендеміз. Негізі аға, Құранда жазылған жоқ па? Ақыр заман жақындағанда өлілерді сөйлетем деген. Яқы, ол... Енді ол енді аруақ сөйлеп атқан сол емес. Енді Құранда бұл 6-шы сүре 111-ші аятта былай деген. Сендерді мен өліктерді сөйлестірем, періштелерді түсірем, алдарыңа бар нәрсені жинаймын, бірақ сонда да олар нанушы емес деген. Яғни қазіргі жағдайда біздер періштелер түсіп атыр, өліктер сөйлеп атыр, хабары беріліп атыр. Сонда да біз мына осы білімді қауым, мына дінші масқапшылар әдейі бізді тосқауыл жасы. Себебі неге? Мына осы шындық түсірілген сайын, ашылған сайын ердегі бұзықтықтар жойыла бастайды. Егер де әр ауылда өзің көріп келді, осы аққу сұңқарлар болатын болса, ана ауылда ұрлық болмайды. Мінекей. Қандай жағдайда болсын, мейлі қазір қылмыс істедің, сенде дүниеде тұр, жазықсыз жазаланып жатыр дегендер бар. А сол жазықты ма, жазықсыз ба? Осы неге біз неге Құдайдан сұрамаймыз? Неге біз соның институты ашылмайды әр ауылда? Егер де сол аруақтың аманатын алғандарын енді орындамай көрсін соны, қалай болады екен? Хикмет деген сонда тұр. А сенбей ақ қойсын, бірақ жеткізу керек та. Сол неге біз қазір мынау дінші масқапшыларға, имамдарға не жеткізбейміз? Орындамай ақ қойсын, бірақ жеткізу керек. А бірақ олсын бізге міне қазіргі жағдайда осы мына аққусалар құңқаларды ағылдан ашынан қайттан дайындау керек. Соған бізге жәрдем керек. Соған мүмкіндік керек мінекей. Ақпараттық түрде қазір сен ғана жүгіріп жүрсің. А неге біз осыны мына бүкіл біздің мына көгілдір терезелерден айтпаймыз? Неге біз міне осыны халыққа жеткізбейміз? Осы сендерді аққуларымалар алдап жүр. Мына көріпкелдер сендерді алдап жүр. Құранның үні деген болады. Оны мына үлкендер сендер мына киім киіп осыны елсаңдар, аянды өздерің аласыңдар. Сендерге Құдай өздерге ескертеді деген нәрсе неге біз айтпаймыз? Оны неге біз барып сендер намаз оқысаң болды, жәннаттық боласың, болды. Бес уақыт намаз жүре бер. Сен ана кез келген жерге, арақ ішкен жерге бар да, келді, қосыласаң болды, сен жақсы боласың деп. Оның бәрі өтірік нәрсе. Себебі арақ ішкен жерде жаман сасық іс болады. Ол тәніңе сіңеді, ол сенің бүкіл нәрсеңді жабады. Бойырсың бәрі ұрланады мінекей. Міне осының бәрін біз енді қазір ата дәстүр тұрғында түсіндіретін уақыт болды. Қазір мына бұл дұрыс қой, енді имамдар жаман айтқан жоқ қой, шариғатқа үйретті. Бірақ шариғат деген ол әркімнің бұл базары. Шариғаттан сен оны қанша керегіңді ғана аласың да әр адамға. Мысалға маған шариғат бүкіл тәпсірлерді жаттап алып білудің қажеті жоқ та. Өйткені мен оны өмірімде пайдалана алмаймын оны. Қазір балдарды, жастарды осындай қылып жатыр да, керек емес, пәленше түген айтты, анау әуелі мынандай айтты деп, соның бәрін білім, кәдімгі кітап арқылы есек сияқты бәрі мына тарихатшылар жаттап алып жүреді да соны, ал айналып келгенде оны дүниеге іске асырмағаннан кейін оның не пайдасы бар? А сондықтан әр адам өзіне керегін өлшеп қана алу керек. Ол шариғат деген базар, бізге ар ұятты ол білуіміз қажет.
бірге мына осы семьядағы бүкіл осы тұрмыстағы нәрселерді білуіміз қажет. А бірақ енді пәлен әуле қандай мұғжаға кездесті, пәлен оның түпін адамсың керегі жоқ та, соны сен өзің көрмей, ол әшейін білім болып қала береді. Сен соған өзің жолығың керек. Өйткені бұл заманның хикметі мен мұғжасы, бұл заманның қағидасы, жол жобасы Құдайдан түсетін мүлде бөлік. Мінекей. Аянда бөлек, қараусаң түс көрудің бөлек. Енді жындарға келетін болсаң, айтып отыр ана, осы масхабшы нешілерің жын деген бір бөлек, құдымыз деген жын деген бәріміз, бүкіл қазақ халқының 90%, 90% жындымыз қазір. Бәрімізде жын бар. Бәріміз жындымыз. Жын дегенде негізі олар жын бір жануар сияқты көрінеді. Жын деген энергетика түрі емес пе? Энергетика қуат қой, сен адамның жарату қабілеті қой. Жын деген адамның естіп, біліп, көріп, соны жарату қабілетін жынмен болады ғой енді. Жын деген от. Адамда оттық сипатының бәрі жынмен байланысты. Өткен жындарды оттың жалынан жараттым деген. Ал енді біздің өткен біздің ісімізде от жанып тұрмайды ғой, жалын болып тұрады. Барлық нәрсе айырдың қышқылдардың бір-бірімен қосылуы арқылы жалын пайда болады, қызу пайда болады. Міне жын деген сол біз. Жын сол біздің жұмыс істеп тұр. Біз қызып тұр, калория, бүкіл нәрсенің бәрі жыннан. Сенің иманыңды, мысалы, егер иманың болмайды, егер сен жынды, сен кісіге айналдырмайтын болсаң. Иманы жынды бағындыра білу керек, жынды. Иә, адам өзінің жынын бағындыра керек. Мен ойлау, есту, көру қабілеттерім бірінші төртеуімді басымдағы тазалықты көрсете алмасам, басым жұмыс істемейтін болса, мен төбемнен тұрып намаз оқысам да, оның бәрі әшейін-ақ нәрсе болады. Адам бірінші бас жұмыс істеу керек. Адам ойлану қабілеті арту керек. Содан кейін барып, сол кезде бас жұмыс істесе, мына бүкіл денеден бас хабар алады. Бүкіл әлдің клеткадан жүйке жүйесінен хабар алады, сөйтіп барады жүрекке хабар береді. Сенің тізеңде анандай қаралық тұр. Сенің тізеңде я болмаса табаныңда артық нәрсе бар деп. Сосын жүрек барып, сонан барып енді оны аян қылып өзіңе көрсетеді, анаңнан арыл деп. Я болмаса аяқ киіміңді дұрыстап дейді. Я болмаса пәлен қыл деп осы жүрек арқылы Құдай бізге хабар беріп тұрады мінекей. Біз басқарып тұрады. А жүрек өзі ешқашанда оны анықтай алмайды мінекей. Жүрек сенің табаныңда үндейді тұр, нені анықтай алмайды. Оған бас хабар беруші мінекей. Сондықтан төртеу түгел болса төбеден келеді деген қазақтың мақалы, әуел басың тазармай, сен төбеден ешқандай аянға да ештеңеге де жалғана алмайсың деп тұр мінекей. Соны ағайындар дұрыс түсінген дұрыс.